Еске алсам қызықтарды жасымдағы, жадырар көңілімнің жасыл бағы. Сол күндердің суреті өшірілмес 90-шы жылдардың басындағы. Үлкендер бірін-бірі мақұлдаған, келет деп жақында ақыр заман. Кеңес құлап керегесі сөгілгенде, келді соқыр тиыны жоқ, тақыр заман. Сөресі дүкендердің қаңырады, халық ішер асына жарымады. Жұмыссыздық жайлаған жаппай елді, сонда дағы қара қазақ налымады. Бала едік, шапқылаған қара сирақ. Ойынның ордасындай біздің үй жақ, қаңқ етпей көтеріп біз ауыр жүгін, жүрсе де қу жоқшылық жанды қинап. Ұн таусылды деді анам көңілсіздеу. Әкем айтты, керек болды-ау ертең іздеу. Ұн тапқанша шыдаңдар қарақтарым, бүгінде барлық елдің жайы біздей. Сол бір күні анашым кешкі асқа қырып алып қалған ұнды кенеп қапта, күлше нан көміп берді соңғысынан. Шіркін-ай, сол күлшенің дәмі басқа. Зымырап өтті қанша сырғып уақыт, одан бері талай нанның дәмін таттық. Ас атасы ақ нанның қадіріне бас иіп бағалаған қандай бақыт.